Бангладеш астанасындағы тәртіпсіздіктер кезінде екі адам қаза болды. Ақпарат көздері бүлікшілердің қолдан жасалған жарылғыш заттарды іске қосып, оннан астам көлікті өртегендерін хабарлайды. Билік өкілдері ажал құшқандардың бірі жарылыс кезінде көз жұмса, тағы бірі полицейлермен қақтығыс кезінде мерт болғанын мәлімдеді. Шараға қатысушылар қазіргі биліктің отставкаға кетуін талап етуде. Даккада қауіпсіздік шаралары күшейтілген.